Білім кітапта, Индер ауданында кітап ал жобасы жүзеге аса бастады. Осылайша ұйымдастырушылар оқырмандардың қызығушылығын кітап оқуға ынталандыруды мақсат етіп отыр. Облыстық әкімдік қолдауымен жүзеге асқан акция жыл соңына дейін жалғасады. Толығырақ тілші тарқатсын. Қызылқоға ауданынан басталған аталмыш акция Индер ауданында жалғасты. Ұйымдастырушылар Махамбет, Көктем, Шоқан Уәлиханов атындағы білім беру мекемелерінде оқырмандармен кездесіп түрлі жанрдағы кітапты сыйға тартты. Бүгін біздің Махамбет атындағы орта мектеп кітапханасы оқырмандары үлкен қуаныш сезіндеміз. Рауан қоғамдық қоры бізге құрылтайшы ретінде жақсы-жақсы деген керемет дана кітабын сыйға тартып атыр. Алға қарата да үлкен байланыста боламыз деген ниетіміз. Кітапқана қоры жыл сайын көркем әдебиетпен толығуда. Түрлі шығармаларды оқып, өзара талдау жасау арқылы кітап сүйер қауымның қызығушылығын арттыру басты мақсатымыз, дейді ұйымдастырушылар. Рауан қоғамдық қоры осы жылы ауылға кітап жобасын бастаған болатын. Жобаның мақсаты оқушыларды кітапқа қызығушылығын арттыру. Өздеріңіз білетіндей Абайдың сөзі бар: адам адамнан ғылым, білім, ар, мінез деген нәрселермен озат, одан басқа нәрселермен оздым ғой дегеннің бәрі де ақымақтық, дейді. Сол себепті осындай білімді жастарымыз көп болсын. Аталған акция өзге де аудандарда да жалғасатын болады. Сонымен қатар кітапхана сөрелеріне түрлі шетел классиктерінің кітаптарымен толығады. Аслан Мәлік, Сұңқар Көшеков, Индер ауданынан.